Жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ювеналды полиция қызметкерлері түнгі рейдке шықты. Беймезгіл уақытта ата-ана бақылауынсыз жүрген жеткіншектерге қандай шара көрілгенін тілшіміз айтып берсін. Құқық бұзушылықтың алдын алуды көздеген шараға тәртіп сақшыларымен бірге біз де шықтық. Қылмыс жасамаса да көше кезіп тентіреп жүрген бала жазатайым оқиғаның құрбаны болу мүмкін екенін көп атана ескере бермейді. Ал қазіргі таңда кәмелет жасына жетпегендерді түнгі клубтар мен компьютерлік ойын орталықтарында жиі кездестіруге болады. Мәселен, мына жеткіншек қысқы демалысын виртуалды ойындарға арнаған сыңайлы. Оны сақшылар Шұғыла мөлтек аудандағы компьютерлік клубтың бірінде отырған жерінен анықтап, ата-анасына қоңырау шалды. Балаңыз қазіргі таңда ойын сауық орнында отыр екен. Сағат 10-нан кейін сіз жасөспірім балаңыз үйде отыру керек. 10-ға дейін өзіңіз еркіңізде қайда жіберсеңіз. 10-нан кейін сіз қоғамдық орында басқалар қасында отырсаңыз біз сізге ештеңке айта алмаймыз. Іс-шара аясында түнгі уақытта кәмелетке толмағандарды ойын сауық мекемелерінде жүруін анықтау, көшелерде ата-анасы жүруін анықтау, кәмелетке толмағандар алкоголь өнімін, темекі бұйымдарын сату деректерін анықтау болып табылады. Сонымен қатар олар қылмыс құқық бұзушылық жасаған кәмелетке толмағандарды ішкі істер органдарының есебіне алу болып табылады. Іс-шараға бүгінгі таңда 100-ге жуық қызметкер қатыстырылуда. Ата-аналарға ескертетініміз, түнгі уақытта жасөспірімдердің жалғыз өзі жүруін қатты қадағалауға алсаңыздар. Өйткені түнгі уақытта кәмелетке толмаған жалғыз жүргізуші не қылмыстың объектісі немесе субъектісіне айналу ғажап емес. Ал мына компьютерлік клубтың іші құдды бір соғыс алаңы іспетті. Атыс шабыс ойындарына алаңсыз кіріп кеткен балалардың арасында бастауыш сынып оқушысы да бар. Жалағаш ауданының қалаға қыдырып келген 15 жасар жеткіншек те осы жерден табылды. Жалпы рейд барысында, яғни түнгі уақытта үлкендердің қарауынсыз жүрген 7 бала полиция учаскесіне жеткізіліп, арнайы хаттама толтырылды. Кодекс бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық туралы кодексінің 402-ші бап 1-ші бөлікке сәйкес заңды өкілсіз ойын мекемелерінің ішінде болуыңызға болмайды. Аида Мұхтар, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.